Сәлем, достар. Лағманның қамырын дайындайтын боламыз. Ол үшін елегіштен өткізілген жоғары сұрыпты ұнға 1,5 шай қасық тұзды қосып, және салқын суды қосып, қамыр елейміз. Негізі қолмен де елеуге болатын еді. Менде тестомес болғасын, тестомеске салып елеп аламын. Қамырды эластичный қылып, иін қандырып елеу керек. Арасында іртік қалмау керек. Тегіс қылып елеп, қамыр қатты болып шығатында етіп илену керек. Иленген қамырды бөлме температурасында 20 минутқа пакетке салып қоямыз. 20 минуттан кейін қамырды тағы да бір рет илеп аламыз. Қамырды бір тегіс етіп, осылай басып-басып алып, тағы да мешокқа салып, тағы 20 минутқа қоямыз. Енді мешоктан шығарып аламда, екіге бөліп, тағы да бір тегіс етіп, басып-басып аламын. Енді оқтаумен қамырды бір еледей қылып тегістеп, жайып алып, пышақпен кесіп шығамыз. Ол қамырлардың бәрін майлап-майлап, қамырды целлофанға салып отырамыз. Қамырды дайындап отырған бөлмеде сквозняк болмау керек. Сосын біртіндеп қамырды алып, алақанмен бір шетінен бастап шиыршықтап шығамыз. Осылай жазып алғаннан кейін, әр қайсысын пакетке салып отырамыз. Енді ең бірінші салған қамырдан бастап, қайттан алақанмен мына видеодағыдай етіп жазып шығамыз.
Егер лапша біркелкі болмаса, онда сұқ саусақтың көмегімен созып шығуыңызға болады. Қамырды ұшынан алып, саусақтың арасына қысып, қолға алып, іліп, жинаймыз, столға ұрып аламыз. Басында жасалған лапшаларды жабысып қалмас үшін бірден қайната бересіз. Ол үшін кастрюльге суды құйып, қатты сарқылдатып, қайнатып, қамырды салып, вилкамен арасын ашып жібересіз. Дәміне қарай дұз салуды ұмытпаңыз. Сосын кастрюльдің бетін жабасыз, қамыр 1-2 минутта пісіп шығады. Қамыр бетіне шыққан кезде сүзіп аласыз. Шанышқының көмегімен арасын ашып, сұйық маймен майлап отырасыз. Міне лагманның қамыры дайын.